Рудник Жарқұлақ, Алматы облысы Райымбек ауданы Нарынқол ауылынан 60 шақырым жерде орналасқан. Мынау көз алдымыздағы Мұқағали шыңы. Міне, жергілікті халық осы жерді Мұқағали шыңы деп атап кеткен. Мұқағали шыңы. Солға қарай жүре берсек, міне, мәңгілік басын бұлт шалған Қан Тәңірі шыңы. Мынау көз алдымыздағы Жалпақсай Жеңіс шыңы. Мынау бұлтты жердегі Қан Тәңірі қазір көрінбей тұр, өкінішке орай. Бүгін қар жауған. Мынау сол жағымыздағы шың. Әзірге аты жоқ. 5000 метрден жоғары. Алтынбек Сәрсенбайұлына осы шыңды берсе, нұр үстіне нұр болатын еді. Мынау әйгілі мраморный стена, яғни қазақша мәрмәр қабырға. Бұлай жоғарылап кете берсек, өлгендер қайтып келмейді кітабында арқау болған Рудник Жарқұлақ, Жарқұлақ алтын кені. Мына жота бәрі Бердібектің есімімен аталады. Жарқұлақ алтын кені. Шахтерші жігіт Бағдат Кентаудан келген. Шахтын сүржейін. Мынау рудникті істейтін біздің жігіттер. Маркшейдер жігіт Бекжан. Ербол деген проводборщик өз жердің смотрящий. Бағдат деген Кентаудан келген атақты проходчик. Қазір что дейсің көр. Міне, әйгілі Бердібек Соқпақбаев бабамыз рудасын жерге қарай 50 килограмм, 60 килограмм мүшекке қапта төмен тасыған Жарқұлақ алтын кені осы. Алтын кені осы. Шахтымыз міне осы біздің. Шахтаға кіріп баратырмыз. Шахта. Алдымызда кетіп баратқан руда таситын КДМ деп аталады. Қазір мен шахтың үшімен жүріп баратырмын. Әрине качествосы жоғары. Качествосы нашарлап кетті. Мына жігіттердің чай ішетін жері. Шахтерлар. Шахтер ағамыз Әбдіманап деген кісі. Горный мастер өз жердегі шахталардың барлық жұмысына жауап береді. Мынау чай ішетін біздің кондейкамыз. Мынау түсіріп жүрген Ерқанат старший. Осы шахтың түсіріп жүрген мен Ерқанатпын. Осы түсіріп жүрген. Салам қазақтар! Біз алтын өндіріп жатырмыз. Жарқұлақтың старший геологы. Осының қолынан өтеді алтындар. Қазақстанның өндірісін дамытсақ деген ниетіміз бар. Жашасын қазақтар деп қой. Так, иә. Қайтадан шығамыз сыртқа. Вот, мынау шахтының ішінен далаға шығып баратқандағысы.
Мына жерге көрініп тұрған рельс. Осыдан 4-5 жыл бұрын рельс арқылы рудан сыртқа алып шыққан. Бәрі істеп жатқан өзіміздің қазақ бауырларымыз әрине. Тура мына біз істеп жатқан третий штольни деп аталады, үшінші штольни. Алтын жиласы, кварцевый жиласы жақсы, перспективный штольни. Тура осы штольниден шыққан кезде алдымызда қарама қарсы тура Мұқағали бабамыздың атына берілген шың міне. Көлеңкеден енді көрінетін шығар. Міне мынау Мұқағали шың алдымыздан шықты. Тура шақты қарама қарсы бізге қарап тұр. Күн шайдай ашық, кеше қар жоғы. Міне осы алдымыздағы тау. Солтүстіктен біз солтүстіктен оңтүстікке қарап тұрмыз, оңтүстік батысқа қарап тұрмыз. Яғни мына жағымыз міне оңтүстік шығыс. Мынау мраморный стена. Тағы бір қайталап түсірем. Мынауымыз оңтүстік батыс, күнбатыс жақ, қыбла жағымыз. Нарын қолымыз оң жақта қалады. Сол жақсы, рахмет.